Жаңа оқу жылына 13 күн қалды. Ал індет болса әлі айылын жияр емес. Мектеп оқушылары дәстүрлі форматта оқиды деген ақпарат тараған еді. Оған білім мекемелері қаншалықты дайын. Бірінші сынып оқушылары мектепке қалай барады? Толығырақ сюжеттен біліңіз. Білім беру мекемелері қазір жаңа 2021-2022 оқу жылына дайындықты қарқынды жүргізуде. Өңірде 197 білім ошағында 135 мың оқушы бар. Облыстағы карантиннің қатаң талабына сай, өңірде алғаш рет бірінші сынып оқушыларын мектепке қабылдау электронды тіркеу арқылы жүзеге асқан. Арнайы ЕГОВ порталында бірінші сыныпқа қабылдауды бірінші сәуірде бастап, бірінші тамызда біз тәмамдаған болатынбыз. 98% біздің бірінші сыныптың оқушыларын біз ЕГОВ порталы арқылы тіркедік, және 2%-ы, яғни өткенде біз осы брифингке шыққан кезде айтқан болатынбыз, яғни ата-анасының құжатында немесе баланың құжатында қандай да бір мәселелер туындап, ЕГОВ порталына тіркеле алмаған біздің 2% оқушыларымызды мектептер құжат қағаз түрінде қабылдап, қазіргі таңда 100%-ға бірінші сыныпқа оқушылар қабылданып, 14241 бала қазір бірінші сыныпқа облыс бойынша қабылданып тұр. Бірінші сыныптардың қазіргі таңда класс комплекті, яғни сынып жинақтары жасақталып, бірінші қыркүйекте осы балаларымызды біз қабылдауға дайын екендігімізді айтқымыз келеді. Биылғы жылы мектеп табалдырығын алғаш аттаған бүлдіршіндер әліппемен қауышады. Бұл 2021 жылдың білім саласындағы елеулі жаңалығы болғаны рас. Шектеу шараларына сай бірінші сынып оқушылары ғана бірінші 42 күнгі салтанатты шараға қатысалады. Сондай ақ, тек ата-анасының біреуіне ғана еріп келуге рұқсат берілген. Жаңа оқу жылы басталғалы отыр. Біз бірінші кезекте, егерде бас санитарлық дәрігердің қаулысы рұқсат ететін болып, елдегі эпидемиологиялық ахуал тұрақталып, дәстүрлі форматта оқитын болсақ, бірінші кезекте біз балаларға қауіпсіз орта дайындауды мақсат қылып қойдық. Осы пандемия басталғалы осы жыл бойына біз өзіміздің мектепте жұмыс жасайтын педагог қызметкерлерімізбен басқа да балалармен жұмыс жасайтын қызметкерлердің мына вакцинациялау мәселесін біз бірінші кезекте қойдық. Өйткені бала мектепке келгеннен кейін қауіпсіз ортада болу керек. Сол себепті қазіргі таңда Атырау облысының 100% мұғалімінің 98% вакцинацияланды. Яғни екпе медициналық қарсы көрсетілімі бар педагогтарымыз, енді олар арнайы ПЦР-дің тағы басқа да тексерістердің қорытындысымен кіретін болады. Медициналық қарсы көрсетілім алып отырғанның басым көпшілігі бұл жүктілігіне байланысты, жаңа бала күтіміне байланысты демалысқа кететін ұстаздарымыз. Ал баламен жұмыс жасайтын барлық педагог қызметкерлер қазіргі таңда еңбек демалысынан шығып, қалғандары өздерінің екпелерін алып толықтай дайындалып жатыр. Жауапты мамандардың сөзіне сүйенсек, қазір балалар оқулықтармен толықтай қамтылуда. Мемлекеттік грант пен жоғары оқу орнын аяқтаған мамандар ұстаздық қызметке орналасуда. Осылайша өзекті проблема болған кадр мәселесі шешімін тапқан. Негізгі контингент осы Атырау қаласында, енді өзі мектеп саны көп болғаннан кейін, бала саны көп болғаннан кейін әрине мәселеде көп туындайды. Өздеріңізге белгілі, біздің Атырау қаласында 11 үш ауысымды мектеп бар. Ол үш ауысымды мектептердің мәселесін шешуге байланысты қазіргі таңда жаңа мектептердің құрылыстары жүріп жатыр. Жаңа мектептер құрылысы жүргізілетін болады 2022 жылдан бастап. Біртіндеп осы үш ауысымды мектептер мәселесінде біз, яғни жапсар жайлар салу арқылы, қосымша орындарды дайындау арқылы да өзінің шешімін тауып отырмыз. Брифингке онлайн қатысқан журналистер мен тұрғындар толғандырған сұрақтарын жазбаша түрде жолдады. Жалғыз басты аналарға балаларына көмек берілмеген, былтыр аудандарда ешқандай нәрсе берілмеді. Тапсыр деген документі бойынша барлығын тапсырдық. Менің қызым ауылда оқиды. Мектеппен дым көмек жоқ. Енді сұрақ түсінікті, бұл сұрақ біздерге көп қойылатын сұрақ. Енді өздеріңізге белгілі, жалпы білім беретін мектептерде тек қана мынау бір рет 64-ші қаулы бойынша атаулы көмек беріледі. Бұл көмекке біздің АСП дейді, яғни атаулы көмекті алатын жұмыссыздықта есепте тұрған күн көріс деңгейі өте төмен, ата-анасы екеуі де жұмыс жасамайтын көп балалы әртүрлі категорияда бала тәрбиелеп отырған отбасылардың 500-ге жуық отбасы, қазір 508 мен қателеспесем, бізде тізімде тұр. Осы 64-ші қаулы бойынша кәдімгі қаулыда жазылған бірінші кезекте осы отбасының балдары. Бұл бала саны да, бұл отбасылардың саны да үнемі жыл бойына қозғалыста болады.
әр уақыт сайын бұл ақпарат жаңартылып отырады. Жаңаға мен өткенде де айтқан болатын, мысалы жұмысқа кіріп жүрсе, ата-анасының біреуі үйге кіріскіре бастаса, бұл категориядан түсіп қалады. Әрине, біз түсінеміз, жалғыз басты аналар мен көп балалы отбасылар өте көп. Бірақ мемлекеттік білім беру ұйымы ретінде, біз мемлекеттік мекеме ретінде, біздер тек қана заң ғана рұқсат еттіретін қаржы бөлінген көмекті ғана бере аламыз. Ал егер қандай да бір демеушілік көмек бір нәрсе болады, мысалы, оның да өзінің кеңес, попечительский совет дейтін, ата-аналар қамқорлық кеңесіне қарастырылып, осындай категориядағы балдарға көмек көрсету жөнінде біз тапсырма береміз. Бірақ енді ол үнемі ондай бола бермейді. Сондықтан да мектепте құжат жинаған кезде тиісті құжаттар тапсырады, оны арнайы комиссия құрамы қарайды. Және мысалы бірнеше отбасының ішінен сол ең аса мұқтаж, жаңа ешқандай кірісі жоқ отбасыларға біз бірінші кезекте көмектесеміз. Сондықтан да бұл адам жаңа сұрақ қойып отырған біздің көрерменіміз қай категорияға жататындығын енді ол мектеп әкімшілігі білетін шығар, бірақ мен айтқым келетіні, мектеп әкімшілігі, басқарма да, білім бөлімдері де бұл жағдайды біз қатаң бақылауда ұстап отырмыз. Сонымен қатар біз құзырлы органдарға да есеп береміз әр балаға берілген көмек бойынша және оған основание, яғни негіздеме не болғандығын. Облыстағы білім мекемелері оқушыларды дәстүрлі форматта да онлайн қабылдауға да дайын. Енді жағдай тек өңірдегі эпидахуалға байланысты өрбейтін болады. Рухани Ғамзей, Атырау арнасы.